Аймақ атқамінерлері мен құзырлы орган өкілдері бірлесе қанатын кенге жайып бара жатқан сыбайлас жемқорлықпен күрес мәселесін талқылады. Облыс әкімі Нұржан Нұржігітов бұл бағыттағы жұмыстарды сынға алды. Ал құзырлы департамент өкілдері бармақ басты, көз қысты әрекеттерге тоқтам болмай тұрғанын айтты. Деректер мен дәйектер талқыға түскен жиында аймақтағы ахуал сараланды. Мәселе ашық талқыға түскен жиыннан әріптесім Дәурен Доғдырбай әңгімелейді. Өз қарамағында қызметкерлердің жемқорлығы үшін әр мекеме басшысы жауапты болуы тиіс. Өз кезегінде осылай деген Саят Ахметжанов, қазіргі таңда елімізде 10 саяси қызметші отставкаға, 9-ы жауапкершілікке тартылғандығын айтты. Онымен қоса 29-ы агенттік мониторингінде әкімшілік санаттағы басшылардың 140-тан астамы түрлі дәрежедегі тәртіптік жауапкершілікке тартылғандығын да мәлімдеді. Егер өздерің тарапыңыздан сіздерге бекітілген индикатор орындау үшін жұмыс атқарсаңыздар, тіркелген қылмыс саны азайып келеді. Бірақ өкінішке орай біз қазір көріп тұрмыз, сіздердің жұмыстардың нәтижесі жоқ. Былтырғы жылмен салыстырғанда бассейн позициям бізде өсім бар. Иә, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жоюда нәтиже жоқ. Дәйекке дәлел цифрларда оны нақтылай түседі. Мысалы, 2021 жылы талқыланған тақырыпқа қатысты 55 оқиға орын алса, биыл 9 айдың өзінде 60-қа жетіпті. Оның ішінде сыбайлас жемқорлық деректері 2021 жылы 32 оқиға тіркелсе, 2022 жылы 43 оқиға орын алған. Есептік кезеңде іс сотқа жолданғандар 2021 жылы 34, ал 2022 жылы 46-ны құрап отыр. Заңсыз әрекеттер үшін 2021 жылы 36, ал биыл 58 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Жаңа айтып жатырмыз, түзеу мекемелеріне де апарып жатырмыз. Түзеу мекемесіне барған кезде әр қызметкер ол жерде мысалы тәуекел жоғары, мысалы біз талдау жүргізсек, талдау мысалы су сейді саласы, мысалы мына инспекция транспортының контролі де соның барлығында бізде тәуекел өте жоғары екенін көрсеткен болатын. Сол ұйымдардың басшыларын біз бірінші кезекте апарып жоғары мекемелерге апарып жатырмыз, ол жерде бір эффект береді. Сонымен қатар жаңа айтып жатырмыз, мысалы қылмыстық жауапкершілікке тартылып жатқанын ұжымына қатыстырып жатырмыз. Атап айтқанда жеке тұрғын үй құрылысы мәселесі үшін және ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді заңсыз бөлу, жерлерді мақсат бойынша пайдаланбау мәселелері. Аталған сұрақтар осы өңір тұрғындарының жиі мазалайды. Сондықтан бұл мәселеде жергілікті атқарушы органмен ресурстың күш жігерін мүмкіндіктерін біріктіру өте маңызды. Аймақ басшысы Дәурен Даниярбекұлына өңірдегі жемқорлықтың алдын алу бағытындағы сылбыр жұмыстар үшін бірқатар сын ескертпелерін айтты. Сондай ақ облыс әкімі күн санап өршіп бара жатқан сыбайлас жемқорлықтың алдын алуды тапсырды. Мен жаңадан өзіңіз көрсеткен қылмыстың саны өсіп жатқаны солай айтып отыр. Адами капитал дедіңіз, адами капитал адам себеп дедіңіз. Енді онымен де жұмыс істейтін координация өзіңіз мойындап отырсыз сіздерде. Нағыз сол координацияның нәтижесін біз көріп тұрған жоқпыз. Біздің басқармалар мысалы сіздер координация жүргізсеңіздер, жаңағы апта сайын жұмыс атқарып алсаңыздар, қылмыстың саны азайып келе шығар деп ойлаймын. Егер сіздер сол жұмысты істесеңіздер, профилактикаға байланысты. Департамент өкілдері нақты құқық бұзушылықтардың түрлеріне де тоқталып өтті. Олар бюджеттік қаражатты оңды-солды жымқыру, жұмысқа қабылдау кезіндегі бармақ басты, көз қысты әрекеттер, ауыл шаруашылығына субсидия бөлудегі олқылықтар, денсаулық сақтау саласындағы қыруар қаражаттарды жымқыру сынды бәрімізге айқын әрекеттерді ашып көрсетті. Сонымен қатар енді біз айтатын болсақ, денсаулық сақтау саласында жаңа комплаенс қызмет деп айтамыз. Сол комплаенс қызметпен біз ішкі өз тәуекелдерін біздер анықтайтын механизмін қазір жүзеге асыра алмай жатырмыз осы уақытқа дейін. Жасап жатырмыз. Апта сайын осы мәселені көздейміз, бір қызметкеріміз бөлінген жұмыс жасаймыз, алайда өз нәтижесі көрмей жатыр. Жиын соңында өңір басшысы аудан қала әкімдеріне сыбайлас жемқорлықтың құқық бұзушылықтарына жол беретін әрбір тұлғаның жауапкершілігі ескерусіз қалмайтынын қатаң ескертті. Дәурен Доғдырбай, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс.